Атырау облысында мемлекеттік шекара қызметінің сарбазы Нұрбек Ерғалиев көз жұмды. Марқұм көршілес Маңғыстау облысының тумасы екен. Жамбай әскери бекетінде борышын өтеп жүрген Нұрбек осы күзде үйіне қайту тиіс еді. Сол күні қаруластарымен бірге шекара бойына рейдке шыққан. Алайда жолда көлік сынып, жауынгерлер ұзақ уақыт күннің астында қалған. Сот медициналық сараптамасы сарбаздың жүрегі кенеттен тоқтап қалған деген қорытынды шығарды. Тергеу органдары қылмыстық іс қозғады. Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі қаза тапқан сарбаздың отбасына қажетті көмек беретін болды.